Әр жылы осы қажылық маусымының алдында Сауд Арабия мемлекеті, оның ішінде қаржылық министрлігі және денсаулық сақтау министрлігі қажылық маусымына тән талаптарын бекітіп жариялап отырады. Биылғы жариялаған талаптарының ерекшелігі пандемиялық ахуалға байланысты орайластырып жасалған. Ондағы негізгі талаптың бірі биыл 2021 жылы 60 мың ғана қажы қажылық өтейді деп көрсетілген. Жыл сайын 3 миллионға жуық адам шақырылатын әлемнен, соның 2% деп 60 мың ғана алып отыр. Енді 60 мыңның ішінде 15 мың Сауд Арабия мемлекетінің азаматтары, 45 мың шетелдіктер алынады деп отыр. Ол 45 мың адам қай мемлекеттен келеді, қай мемлекеттің мұсылмандары ол бақытқа ие болады, әлі күнге дейін жұмбақ жағдайда болып тұр. Вакцина мәселесі Сауд Арабиясының денсаулық сақтау министрлігі бекіткен Pfizer, AstraZeneca, Johnson және Johnson және Moderna деген Европалық, Америкалық екпелерді еккен азаматтар ғана Сауд Арабияның төңірегіне кіре алады деп талап қойып отыр. Сауд Арабияның созып жатқандығы, әлі күнге дейін әлем халықтарын шақырмай жатқандығы, ол елдегі пандемиялық ахуалдың тұрақсыз болуына байланысты деп отырмыз. Қауіптердің алдын алу мақсатында бұл қажылықты ұйымдастыруды бір басқаша жолдарын қарастырып жатқан сияқты. Қажылық құлшылығы Қазақстан мен Сауд Арабиясының арасындағы дипломатиялық қатынастың арқасында жүзеге асады. Мен алдағы уақытта Умра қажылыққа байланысты ақпараттарды өзіміздің ресми мүфтият сайтында және де осы діни басқармаға мешіттерге тиесілі ресми сайттарда міндетті түрде жариялап халықпен бөлісіп отырамыз.